Сәлеметсіздер ме? Параграф 7 бүкіл әлемдік көрмелер тарихынан. Мәтінді түсініп оқып, негізгі ақпараттарды анықтаңдар. Бүкіл әлемдік көрмелер тарихы. Бүкіл әлемдік көрмелер тарихы 1851 жылы Лондонда өткізілген барлық халықтардың өндірістік жұмыстарының ұлы көрмесінен басталды. 1928 жылы 22 қарашада Парижде көрме қызметін реттеу мақсатында халықаралық көрме бюросы құрылған болатын. 1851 жылы Лондонда көрмені өткізу үшін Хрусталь сарайы салынды. 1855 жылдан бастап халықаралық көрме қалашықтары салына бастады. 1893 жылғы Чикагодағы Ақ қала осындай қалалардың алғашқы қарлығашы. Бүкіл әлемдік көрмелерде ұсынылған өнерлер арасында маңызды орын сәулетке берілді. Көрмені қабылдаған қалалар бірегей ғимараттар салуға тырысты. Брюссельдегі Атомиум, Барселонадағы Монжуич ұлттық сарайы, Париждегі Эйфель мұнарасы. 1960 жылдардан бастап жаңа технологиялар дәуірі басталды. 1962 жылғы Сиэтлдегі бүкіл әлемдік көрменің тақырыбы ғарыш дәуіріндегі адам. 1967 жылғы Канаданың Монреаль қаласындағы павильонда көрермендерге ғарыш кемелері ұсынылды. 70 жылдары жаңа технологиялар қарыштап дамыды. Микропроцессорлар, компьютерлер, интернет байланысы, көлік түрлері түбегейлі өзгеріске ұшырады. Жаһандану үрдісі бүкіл адамзатты қамтыды. Экспо 1985 бүкіл әлемдік көрмесі жапондық Цукуба қаласында өтті. Көрменің тақырыбы адам тұрмысын жақсарту үшін ғылым мен технологияларды дамыту. Көрме техникалық және технологиялық жетістіктерді көрсетуге арналған алғашқы халықаралық алаңға айналды. Енді төмендегі сұрақтарға жауап беріп көрейік. Бүкіл әлемді көрме өткізу не үшін қажет деп ойлайсыңдар? Әрине, бүкіл әлемдік көрменің пайдасы зор, өйткені бүкіл әлем бойынша өзі аты айтып тұрғандай, қаншама жаңа технологиялардың үлгісін ұсынып, көрмеге сол елдер алып келеді. Сол жерден үздіктерін таңдап, бір-бірімен тәжірибе алмасып, түрлі проекттер, яғни жобалар жүзеге асады. Осындай көрмелер нәтижесінде қандай технологиялар өмірімізге енді? Бұндай көрмелерге үздік тың жобалар әкелетіндіктен, солардың нәтижесінде біздің қазіргі қолданып жатқан технологияларымыз өмірге келіп жатыр десек артық болмас. Келесі тапсырма, екінші тапсырмада оқылым мәтіні бойынша көрмелердің негізгі бағыттарын кластерге түсіріңдер. Қосымша ғаламтор дереккөздерін пайдаланыңдар. Енді кластерді біз білеміз деп ойлаймын, Экспо сөзі ағылшынның exposition, яғни көрме сөзінен қысқартылып алынған. Өзінің аты айтып тұрғандай, экспонат деген сөзден шыққан. Қазақшаласақ, жәдігер болады. Яғни ол жер жүзін мекендеген барша халықтардың өмірдің түрлі саласында қол жеткізген жетістіктерін, жәдігерлерін көрсететін алаң. Онда экспоның кезекті таңдаған тақырыбына орай жұрттың бұрын соңды жеткен жетістіктері көпшілік назарына ұсынылады. Мысалы, 1862 жылы Лондонда болған экспода жұрт алғашқы тігін машинасымен танысқан. 1876 және 1890 жылдарда Филадельфия мен Чикаго экспосында жұрт назарына тұңғыш телефон аппараты және алғашқы электр қуатымен жарықтандыру жүйесі ұсынылған. Ал енді бүгінде әлем жұртшылығы қолданып жүрген телевидение деген сөзді қолданысқа 1900 жылы Париждегі көрме кезінде орыс инженері Константин Перский ендірген екен. Үшінші тапсырма, мектепте өнертапқыш 2019 байқау көрмесі өтетіні туралы хабарландыру жазыңдар. Тыныс белгілерінің қою себептерін түсіндіріңдер. Ортаға хабарландыру деп жазамыз. Құрметті оқушылар, мектебімізде өнертапқыш 2024 байқау көрмесі өтетіндігін
хабарлаймыз. Мына жерде 24-те 1 деген сан артық кетіп қалыпты. Көрмеге барлық сыныптардың оқушылары қатыса алады. Ең үздік жұмыстар республикалық байқауға жіберіледі. Өтетін күні 3 мамыр 2024 жыл. Уақыты 15:00. Өтетін орны мектеп акт залы және мектеп әкімшілігі. 4-ші тапсырма. Ресми сөздер мен дайын тіркестерді, терминдерді орынды қолданып, бүкіл әлемдік көрмелердің адамзат тарихындағы рөлі қандай деген тақырыпқа сұхбаттасыңдар. Бүкіл әлемдік көрменің мақсаты қандай? Аты айтып тұрғандай, бүкіл әлем бойынша ғылым мен технологиядағы жаңалықтармен таныстыру, іс-тәжірибе алмасу. Мемлекеттердің дайындықтары қандай? Әр ел өзінше ерекше. Бұл үлкен көрме болғандықтан үлкен жауапкершілікпен қарайды. Бұл көрмелердің пайдасы қандай? Заманауи технология үлгілерімен таныстыра отырып, әлем бойынша сол жобаны жүзеге асыру. Сұхбатыңызға рахмет. Мінекей осындай сұрақ-жауап түрінде сұхбатты осындай сұрақтар қоя отырып құруға болады. Басқа да сұрақ құрастырсаңыздар, өздеріңіз енді ол жағын қарастырасыздар. 5-ші тапсырма. Ғылым мен техника жетістіктерін тарату мен оларды ел игілігіне жұмсаудағы экспо көрмесінің рөлі туралы дербес пікір жазу тәсілімен жазып шығуымыз қажет. Өзіндік пікірге 1 сөйлем, дәлелге 2 сөйлем, өз пікірін айтатын айғақтайтын мысалға 2 сөйлем, өз пікіріне қарсы дәлелге 1 сөйлем, қарсы дәлелді жоққа шығаратын мысал ретінде 1 сөйлем және қорытындыға 2 сөйлем жазуымыз керек. Не кестеде көріп отырғандарыңыздай. 1. Экспо бұл бүкіл әлемді бір жерге тоғыстыратын үлкен іс-шара. 2. Жан-жақтан көрмеге әлем бойынша жақсы дайындықпен келеді. Бір-бірімен іс-тәжірибе алмасады. Мысалы, Экспо 2017 көрмесінің елімізде өтуіне 161 мемлекеттің 103-і дауыс берген. Ол өз дәрежесінде өтті. Бірақ бірінші рет ұйымдастырылып жатқандықтан құрылыс барысында қиындықтар туындады. Әйтсе де жоспарланған уақытта ғимараттар салынып бітті. Көрме барысында ұтымды жобалар әлемдік ғалымдардың назарына алынады. Кейін оларды адамзаттың пайдасы үшін қолданатын болады. Мінекей осылайша жазып шықсаңыздар болады. Бұл үлгісі ары қарай әркім енді өз қалауынша жазады. Осымен біздің бүгінгі сабаққа берілген тапсырмаларымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар. Каналға тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар.